Мұхтарова Азиза 95 жылы туылған. Әке-шешемнің тұрмыстық жағдайы болса болмай, тіл табысамай ажырасып кеткен. Мені 4 айлығында тастап кеткен. Қазірге дейін көрген жоқпын. Хабарсыз кетті. Әкем болса, ол жұмысқа жарамсыз, үйде ол ақша табатын адам жоқ. Мектепті қазақшылықпен әйтеуір бітіріп шықтым 11-ге дейін. Бірақ әлі метрге малында жатыр. Енді отбасылық жағдайларға байланысты әлі оқуға түсе алмай жүрмін. Мынау үйде жағдай болмаған соң мен өзім жұмысқа шығып солай ақша тауып күн көріп жүрміз енді. Жұмысқа шығып, капуста сондайлар егіп жүрміз. Сана сезім ұйымында істейтін қанат әйгерім ағаларымыз маған метрке алуыма көмектесіп жатыр. Қазірде метркем әділет басқармасында әлі алғаным жоқ. Енді алам ба деген үміттен осы ағалар көмектессе, қол ұшын берсе жақсы болар еді метркеміз.